Сәлем, достар! Менің каналыма тіркелмесеңіздер, тіркеліп, лайк басып, комментарий жазып кетіңіздер. Бүгін, айтпақшы, қызыма баратын едік қой. Бүгін қызым университеттен келеді. Баламды шақырып келейін. Анашым, мен келдім. Балам, әпкең әлі келмепті ғой. Қазір анашым келіп қалатын шығар. Жарайды, онда қазір кіре тұрайық. Ой, міне, інімнің келіп қалды. Қош келдіңіз, әпке! Сіздерге көп сыйлық әкелдім. Жүріңіздер, үйге барған соң көрсетемін. Жарайды, қызым, жүре ғой. Ой, қош келдің, қызым! Қалай барып кеттің, барып келдің? Жақсы барып келдім, әке. Көріспегелі көп болды. Мен осы бір апта демалып алып, қайтадан барамын. Мені просто демалысқа жіберді. Онда неге сумкаңды тастап кетпегенсің? Жай алып кеттім, біреулер ұрлап кетсе, қайтем? Болыпты, онда жүр, келе ғой, заттарыңды көрсет. Жарайды. Міне, мынау менің сөмкем, мынау біздің балақайға, анашым. Бұны мына шетке қойып қояйық. Ал мынаның ішінде неше түрлі заттар бар. Анашым, сіз отырып алыңыз. Жарайды. Ой, мына бала мазасызданып кетті ғой. Мен одан шын шетке тұра берейін. Мен отырамын онда. Жарайды. Міне, мына сыйлықтар. Әке, мынау сіздің, мынау музыка шығатын, сізге керек болар, иә? Рахмет, қызым. Әрине, бұл маған керек. Мәңіз онда. Аға, рахмет. Ал мынау, інім, саған, сенің сүйікті ойыншығың. Рахмет, әпке. Стол үстіне қоя беріңіз. Аха, жарайды. Мынау кішкентай бөпеге. Міне, үш тал, төрт сыйлық әкелдім. Әпке, мынау мен ұнатқан костюм емес па? Иә, інім, мынау сен ұнатқан костюм. Бұны да шетке қоя салайын. Аха, жарайды. Ал мынау, анашым, сізге. Өйткені бұл өте қымбат тұрады, сізге арнап алдым. Сыйлықтардың ішіндегі ең қымбат сыйлық сізге, әкем екеуіңізге. Рахмет, қызым. Оқасы жоқ, анашым. Онда мен заттарды реттеп келейін. Жарайды. Мыналар, інім, өз заттарымды мен реттей салайын. Жарайды, анашым. Әке, мынаны да шетке қойып қояйын, қалаған уақытында тыңдармын. Аха, інімнің де ойыншықтарын ала кетейін. Онда мен өз бөлмеме барайын. Мә, үй өзгермепті ғой, сол қалпы екен ғой. Онда інімнің ойыншықтарын қоя салайын. Мынау інімдікі, мынау біздің бөпемізге, ал мынау менің інімнің сүйікті костюмі. Міне, мына шетке қойып қояйын. Ал мынау анашымдікі, мынау мұнда тұра берсін. Онда мен басқа киім киіп алайын. Қай киімді кисем екен? Бүгін мен мынаумен мына шалбарды киіп алайын. Аяқ киімде мынаны киіп. Кешке құрбыларымызбен қыдырып қайтамыз деп едік қой. Сосын мына милашка сөмкені тағып алайын. Иә, осылай. Мынау жерден тағып алайыншы. Онда мен астыға түсейін. Әпке, біз бұл шетке бұрын соңды келіп пе едік? Иә, інім, келдік. Просто бұл шет өзгеріп кеткен. Жүре ғой. Жарайды. Міне, мынау киім сататын жер. Сәлеметсің бе? Сәлеметсіз бе? Біз киім алуға келдік. Онда қалаған киімдерді ала қойыңдар. Жарайды, рахмет. Інім, қандай заттар аласың? Мен бірінші сумкадан бастайын. Менің ойымша, қай сумка әдемі, әдемірек? Ең дәу сумканы алмасам, мына сумканы алайын, бұл өте әдемі. Жарайды, алсаң, ала ғой. Ой, ішінде мындай заттар бар екен ғой. Міне, осыны алайын, сосын мынаны алайын. Мынау су құятынды алайын. Все, осы заттарымды алайын. Әпке, енді мен киім таңдайын. Наклейкалар бар киім алайыншы, әпке, жарайды. Және мында костюм бар екен, соны да алсам екен. Иә, осыны да алайын. Міне осы киіммен мына костюм және осы бас киімімді алам. Сумкаңа салып ала қойын, жарайды. Сау болыңыз. Сау бола ғой. Әпке, сіз бұл заттарды аласыз ба? Иә, мен помаданы мынау алуым керек. Онда сіз ала беріңіз, мен әшекте отырып күте тұрайын. Мен мынаумен. Міне осы заттарды алайын, осылар әдемі. Мынаны да ала салайын. Болды. Жүре ғой, інім, үйге қайтайық. Да осы заттарды қояйын. Ой, мына ручканы алып қойып. Міне, мынаны апайым сумкамды сұрай берсін. Апайыма бере салармын. Ой, мынандай дәптер де бар екен, бұл да тұра берсін. Бұларды шығарып реттеп алайын. Костюм қайқа? Ой, міне екен ғой. Костюмді мына шетке қояйын. Және мына киімдерді де. Мына шалбар мен мынаны қояйын. Заттарды сала салайын қайтадан. Әпкеме заттарымды реттеп қойдым. Сумкам да іште тұра берсін. Әпке, мен кішкене ұйықтап алам. Жарайды, жат, ұйықтап ала ғой. Әпке, сіз қазір бір жаққа барасыз ба? Иә, мен подругаларыммен кездесуге барамын. Мынаны алып алайыншы. Бірінші мороженое алайын. Құрмама пони түрін ұнаушы еді ғой бұнда. Не? Не, осы салаттан алайын. Ал өзіме тоже пониден алайын. Өзіме мен фри алайын. Онда кеттік. Құрбым заказдарды әкелді. Міне, мынау маған. Мынау сенікі. Міне. Мына салат та сенікі. Онда мен соғымды ішіп алайын, жарайды. Мен де соғым ішіп алайын. Құрбым енді не? Құрбым, мороженое жейтін жерге бармадық па? Осы жерге барып көрмедік қой. Иә, жаңадан бір мороженое жейтін жер ашылады деген. Сол жерге барып көрейік, онда кет. Үйлер ашылады деген. Иә, оны да естігем. Онда мен құлпынай түрін алайын. Мынау менікі. Құрбым, алған жасыл түсінен аласашы. Жарайды. Мынау ұнайды. Мынау ше саған, иә. Міне, шоколадтан алып алайық. Міне, шоколад түрлі екеумізге қатты ұнайды. Онда жеп алайық. Құрбым, осыдан кейін дүкен аралайықшы. Екеуміз бірге қыдырмағалы көп болды ғой, иә. Иә, құрбым. Онда жүр кеттік дүкен аралайық. Вау, мына киімдер не деген әдемі. Точно мен осы дүкенді аралаймын. Мен мына кепкадан алып алмасам. Вау, маған мына киім ұнайды, мен осыдан алайын. Вау, мына шалбарларды қарашы. Вау, мынандай да көйлектер бар екен. Анама осы көйлекті алайын. Анам осы көйлекті алайын, осы көйлек ұнайды. Тағы не алсам болады екен? Құрбым екеуміз бірдей топик алайық. Мен мына топикті аламын, сен мынаны ал. Жарайды онда. Анама осы көйлекті алайын мен. Иә, ал енді Осы дүкенді аралап бітсек, жүр, кеттік, басқа дүкенге бар. Құрбым, басқа дүкенге бармай ақ қояйықшы, ол дүкенде нашар сияқты. Келесі жолы басқа қаладан аралаймыз. Жарайды, сау бол, құрбым, сау бол. Құрбым, сен менің заттарымды көрген жоқсың ба? Жоқ, көрген жоқпын. Мен заттарымды жоғалтып алдым. Ойбой, енді не істейміз? Дүкендерде бар шығар. Ояқтарға барып көрдім, ояқтарда жоқ екен. Бағана біздің жанымызда бір қыз жүреді, сол алған шығар сенің заттарыңды. Иә, енді амал жоқ, жоғалды ғой, әттең, әттең ай. Онда келесі жолы тағы да дүкен аралаймыз, сен ұнаған киімдерді аламыз. Жарайды, құрбым, онда сау бол. Жарайды, сау бол. Әкеші, мен заттар таппадым, енді не істесем болады? Біздің жанымызда бір қыз жүрген, сол ұрлап алды ғой деймін. Қызым, көрмей жатып біреуді кінәлауға болмайды. Келесі жолы кінәламаймын, әке. Онда мен кішкене демалып алайын. Жүгір, демалып ала ғой, көп шаршаған шығарсың. Баға жүргеніңе 5 сағаттай болды, уже түн батайын деді ғой. Інім әлі ұйықтап жатқан шығар. Иә, ұйықтап жатыр, қызым. Ой, інім әлі ұйықтап жатыр. Заттарын шешіп қояйын. Ой, телефондарын шешейін, наушнигін қояйын. Онда ұйықтап алайын. Киімді бірінші ауыстырайыншы, кейін киіммен ұйықтайыншы. Мынаумен демалып алайын. Сумкам мен осылармен ұйықтайын. Онда кеттім. Достар, бізге тіркелмесеңіздер, тіркеліп, лайк басып кетіңіздер, әрине, ұнаса.